Бүгінгідей саясаты сағындай құбылып, тыныштығы сабындай бұзылған бұлыңғыр кезеңде әлеммен сәлемің түзу, қабағың қату емес, бәрімен тату болуың керек. Бұл дипломатиядағы аса қажетті қағида. Жалпы өткен 20 жылда Қазақ мемлекетінің сыртқы саясаттағы бағыты жемісті әрі нәтижелі болды. Иә, Қазақстанның халықаралық қауымдастығы алдында абыройы артып, беделі биіктеді. Бүгін сыртқы істер министрлігінің кеңейтілген алқа мәжілісіне төрағалық еткен президент елшілер мен дипломаттардың еңбегіне осындай баға берді. Басқосуға Қазақстандағы барлық дипломатиялық миссия өкілдері мен шетте жүрген елшілер жиналды. Сыртқы саясат сауысқандай сақтықты, батылдықты, қырағылық пен байыптылықты қажет ететін иірімі көп сала. Кейде орай келген жалғыз оралым елдің тарихында шешуші рөл ойнайды. Қарсы тараптың қас қабағын бағуды, тілдескенді ойынның дұрыстығына көндірудің амалын дипломаттан артық білетін жан жоқ. Қазақ басшысы елшілерге бұл жолы да тосын талап қоймады. Елдестіріп қана қоймай, әр елдегі экономикалық һәм саяси құбылыстарға құлақтарын түрік жүрсін деп тапсырды. Экономикалық үрдістердің астарына қанық елдің ғана алшысы оңынан түседі. Қазіргі мынау күнде-күнде өзгеріп жатқан дүниеде Қазақстанның орны қалай? Бізге қандай жерден дос табамыз? Экономикамызды қалай алға қарай бастырамыз? Қай елменен қарым-қатынасты күшейтеміз? Қандай саясатты қабылдауымыз керек? Осының барлығы осы ұрға тұрған сіздердің, мемлекеттің, министерствоның алдында тұрған үлкен міндет болып саналады, және отанымыздың алдындағы борышымыз болып саналады. Сондықтан ішкі істеп жатқан жұмыстардың барлығын дүние жүзіне білдіріп, сол жақтан қолдатып, жақтатып жүретін сіздер боласыздар. Осының міндет мойындарыңызға асылған үлкен жүк екен, міндет екен біліп, түсініп, сол жолменен жұмыс істеңіздер. Қазақстан обаста экономикасы төрт тағандап тұрған алпауыттардың көбімен стратегиялық әріптестік орнатуға барын салды. Бұл көште қазір Ресей, Қытай, АҚШ, Еуропа одағының марғасқалары бар. Бірақ бүгінгі тұрақсыздыққа тап болған ғаламдық экономиканың ыңғайы сыртқы саясатта тағы бір бағыттың біз үшін маңызы арта бастағанын аңғартады. Бұл Азия нарығы. Азия жолбарыстарының әлеуеті дағдарыстан жүйкесі шығарған Еуропа нарығынан әлдеқайда тың. Жуырда ғана Қазақ басшысы Индонезия, Малайзияда, одан бұрын Оңтүстік Корея елінде болды. Шығыс Азия тынық мұхит елдерімен қатынасты бір ізге түсіру үшін енді сыртқы ведомствоға арнайы бағдарлама әзірлеу тапсырылды. Онда Азия елдерімен сауда-экономикалық байланысты жолға қою, инвестиция тарту мүмкіндіктері қарастырылады. Бұдан бөлек дипломаттар Еуразиялық одақ құру идеясы төңірегінде топтасуы керек. Важным направлением работы в предстоящий период является. Алдағы кезеңде біз үшін еуразиялық ынтымақтастық маңызды бағыт саналады. Бұл жолды өзіміз таңдап алдық. Қазақстан бұл процесте осы идеяның авторы. Яки еуразиялық экономикалық одақтың құрылуына еліміз локомотив болды десек артық айтқандық емес. Географиялық тұрғыдан орналасуы жөнінен геосаяси рөлі жағынан жақын жатқан елдердің нарығымен байланыс жасауға тиімділігі бар. Сауда көлемі артпаса, өзге елдермен байланысымыз болмаса, онда біздің елдің экономикасы ұлғайтуға талпынысымыз, жаңа кәсіпорындарды ашу жөндегі ынтамыз іске аспайды. Ұлтыңды өзге жұртқа шын ниеттес ел ретінде таныту бұл бірденбе шешіле қойылатын шаруа емес. Талай жұрт бұған ғасырлар бойғы тәжірибесін сарп етті. Тәуелсіз Қазақ дипломатиясында тамыр тереңді. Бабалар бізге ұланғайыр даланы қалдырды. Бұл бізде бұрыннан болған ұлы дипломатияның көрінісі. Ал соңғы 20 жыл кәсіби дипломатия қалыптасқан аралықта Қазақстан өзін шартарапқа негізді әрі ашық сыртқы саясаты бар мемлекет ретінде көрсетті. Қуаты жағынан әлемде 4-ші ядролық қару арсеналын жойып, ізгіліктің үлгісін танытты. Маңызды өңірлік ықпалдастық, халықаралық қауіпсіздік мәселелерінде де бірінші болып үн қатып жүр. Бүгінгі күні Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымының толыққанды мүшесі болды. Әлемдегі елдердің көпшілігіменен дипломатиялық қатынастар орнатты. Құрлықтағы шекараны түгел төңірегімізді рәміздеп, біз олардың бар ұзындығымен бейбітшілік және көршілік тату тәтті өмір сүріп жатырмыз. Бүгінгі күні біздің еліміз ядролық қарусыздандыру және таратпау ғаламдық үрдісінің көшбасшысы болды. Бұған жақында Сеулде өткен ядролық қауіпсіздік жөніндегі саммиттің нәтижелері дәлел бола алады. Еліміздің Еуропадағы қауіпсіздік пен ынтымақтастық ұйымындағы төрағалығы және Астанада осы ұйымның саммитін өткізіп,
тиісті декларация қабылдау біздің сыртқы саясатымыздың жоғарғы бір төбесі деп айтуға болады. Қазақстан қазір әлемнің 140 елімен дипломатиялық байланыс орнатты. Ел ішінде шет елдің 100-ден астам өкілдігі бар. Қазақстанға бақты 23 белді халықаралық ұйым мойындап, біздің бейбіт бастамаларымызды, ұстанымдарымызды қуаттап отыр. Сыртқы бағыт ашық нарықтық экономика мен демократиялық саяси жүйеге, ішкі тұрақтылық пен ұлтаралық келісімге негізделді. Қазір де осы көп қырлы бағыттан таймайды Қазақстан. Время предъявляет к дипломатам особые требования. Барлық дипломаттар бәрінен бұрын мына үш мәселенің жауабын нақты білуі шарт. Біріншісі, күн сайын құбылып отырған әлемдегі Қазақстанның рөлін білу. Әрбір мемлекет өзінің әлемдік қауымдастық алдында алатын рөлін білуі керек. Біз үш нәрсені негіз қыламыз. Біріншіден, 2013 жылы Астанада Еуропадағы ынтымақтастық пен қауіпсіздік ұйымының саммитін өткізуіміз, Біріккен ұлттар ұйымынан кейінгі бұл үлкен ұйымға төрағалық етуіміз еліміздің сыртқы саясатта ойып тұрып орын алғанын көрсетеді. Екіншіден, ислам ұйымына төрағалықты айтуға болады. Үшіншіден, бір ай бұрын Сеулге сапар кезінде Қазақстан, АҚШ, Ресей президенттерінің үш жақты кездесуіне қатысуым негіз. Сеулде бірінші рет әлемдік ядролық қарусыздану мәселесі бойынша қауіпсіздік кеңесінің тұрақты мүшесі саналатын елдермен теңдей дәрежеде кездесулерге қатысқан ел Қазақстан ғана. Соңғы 30-40 жыл төңірегінде мұндай маңызды кездесулер болмаған еді. Бұл жерде біз Қазақстан феномен ретінде танылдық. Трескен тығырыққа тіреледі, бұған тарих қуа. Еліп иірімін тапқан елдің болашағы баянды. 2008 жылдан бері Қазақстанға 25 елдің басшысы келіп кеткен. Қазақ президенті 28 шет мемлекетте ресми сапармен болды. Келісімдердің құны 27 миллиард долларды құрады. Бұл дипломатия мәселесінде асқан жауапкершілік пен қырағы сұңғылалық керектігін аңғартса керек. Жәнегүл Төлеміс, Дархан Али, Айқын Бекетаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.